қозғалатын тақырып негізі ұлт болып ұйысудың және рухани мәдениеттің өзегі болып табылатын ұлттық дәстүр туралы болып отыр. Шынанов Өтелбек Ризабекұлы, Атырау облысының тумасы. 2017-19 жылдары Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің докторанты. Зерттеу тақырыбы – қазақ ру тайпалары таңбаларының этникалық тарихи зерттеудегі рөлі. Жалпы ұлттық дәстүрге байланысты қазіргі уақытта түрлі проблемалар бар. Мәселен, біздің қоғамда қазір уақытта қолданып жүрген кейбір дәстүрлеріміздің жаңа бір белеске көтеру немесе сол дәстүрлерді жалпы қарапайым көпшілік халықтың арасында бұрыс бағытта, яғни жүргізіп жатқандығына куә боламыз. Мысалы, қазір уақытта тіпті мынау әлеуметтік желілерде блогерлер осы дәстүрге қатысты түрлі әртүрлі пікірлер айтып жүр. Сонымен қатар осы дәстүрлерді орындау барысында да әр аймақтарда жалпы республикамыздағы бұл дәстүрлерді яғни кейбір жағдайларда теріс бағытта яғни орындалып жатыр. Сол себептен де бұл мәселені қазіргі уақытта әрине этнограф ғалымдар осы мәселені қозғап жүрген көптеген жалпы осы тақырыпты зерттеуші яғни зерттеушілердің де еңбегіне сүйенсек негізінен болады. Себебі шынымен де қазір мысалы осы той мәселесін жүргізген мысалы осы салт дәстүрлерді ұйымдастырушылар тарапынан кейбір қателіктердің белең алып жатқандығы яғни біз байқауға болады. Сол себептен де біз сонау ерте замандардан бері қалыптасқан дәстүрлерімізді терең зерттеп алу және осы заманға сай лайықтау яғни дәстүрдің қозығы бар, тозығы бар дегендей заманымызға лайықты дәстүрлерімізді қазіргі уақытта дәріптеу қажеті. Міне тақырыпты басында бастаған кезде, яғни айтылды, бұл шынымен де біздің дәстүрлеріміз ол ұлттың яғни бірегейлігін қалыптастырады. Сонымен қатар мәдени біздің байлығымыз болып есептеледі, иә. Сол себептен де біздің осы дәстүр мәселесіне келген кезде үлкен жалпы мемлекетіміздің жалпы ұлттың мемлекетіміздің былай бірігуі ары қарай даму, жандану сияқты мәселелерде үлкен орын алады дәстүр. Мәселен, 20-шы ғасырдың басында Жапония мемлекеті өзінің мынау ұстаным бағытында технология батыстық, ал дәстүр ол ұлттық деген ұстанымды ұстанған болатын. Яғни қарасаңыздар, қазір Жапония әлемдегі алдыңғы қатарлы мемлекеттердің орын алады. Сонымен қатар Жапония мемлекеті өзінің ұлттық дәстүрлерін яғни дәріптеуші мемлекет ретінде де байқауға болады. Сол себептен де біздің мемлекетімізде мынау тіпті алаштың зиялыларда 20-шы ғасырдың басында осы Жапонияны үлгі тұтқан болатын. Тіпті осы кеңестік мынау репрессиялардың кезінде оларға Жапон тыңшысы дегенде айып тағылған болатын. Шынымен де негізінен алаш зиялылары осы экономикалық саяси өсуде Жапонияны басқа да батыс елдерінде үлгі тұтқан болатын. Соның ішінде осы мынау халықтың өзінің бұрыннан қалыптасқан дәстүрлерін ұстана отырып, яғни даму бағытын яғни жетілдіретін осындай мемлекетті яғни үлгі тұтқан болатын шын мәнісінде. Енді қазақ дәстүрлеріне келетін болсақ, жалпы әрине мынау отбасына қатысты бар тәрбиелік мәндегі дәстүрлеріміз яғни бірнеше топқа бөлуге болатын жалпы дәстүрлеріміз өте кең деп айтсақ болады. Қаншама мыңдаған ғасырлар бойы біздің қалыптасқан дәстүрлеріміз әркелкі, әр аймақта тіпті өзгешелік те бар. Бұл жерде енді әр аймаққа байланысты кейбір дәстүрлеріміздің айырмашылығына қараған кезде әрине бұдан қорқатын немесе теріс көзқарас қалыптаспау керек. Керісінше біз ұланғайыр қазақ даласындағы яғни кейбір аймақтардағы өзгешеліктерге ұшырай отырып дәстүрлеріміздің кең тарапты жан жақты екендігінде біз керісінше бұл рухани байлығымыздың көптігіне біз мақтан тұтуымыз керек. Енді кейбір ұлттармен салыстырған кезде әрине біздің дәстүрлеріміз
сонау ертеден бері осы қазақ даласында, қазақ сахарасында қалыптасқан дәстүрлеріміздің сан қырлы, жалпы және өте кең байлығымен ерекшеленеді. Бұл дәстүрлерімізді негізінен мысалы Абай Құнанбаев айтқандай, жалпы өлеңмен дүние есігін ашатын болса, өлеңмен осы өмірден өтеді деген мағынадағы сөзіне құлақ ассақ, яғни жалпы адам өмірге келген сәттен бастап орындалатын салт-дәстүрлер өте молынан көп, адамның өмірден өткенге дейінгі тіпті осындай дәстүрлеріміз үлкен кең мағынаға ие. Және біздің ұлттық дәстүрлеріміздің бір ерекшелігі өмірде шынайы практикалық маңызы бар. Яғни кез келген дәстүрді дәстүрлік алатын болсақ, бұл яғни бір жағынан жалпы өмірге адамның тәрбиесіне, адамның сана-сезіміне қалыптасуына үлкен әсер ететін бай дәстүрлеріміз бар. Мәселен, адам өмірге келген уақытында бізде шілдехана, бесікке бөлу сияқты көптеген дәстүрлеріміз бар. Яғни бұл дәстүрлердің өзі бала дүниеге келген бастап сәтте орындалады. Және бұл дәстүрлеріміз, жаңа өмірде айттым, өмірде практикалық, яғни тәжірибелік мағынасы да бар. Медициналық жағынан алып қараған кезде, табиғи жағынан алып қарағанда қай жағынан алып қарасақ та, жалпы адамның өзіне тікелей пайдасы бар дәстүр деп айтсақ болады. Енді жаңа біз айттық, 7 жас, яғни бала 7 күннен кейін оған ат беру мәселесі. Одан кейін мынау бесікке бөлу дәстүрлері бар. Бұл тіпті осындай осыған ұқсас дәстүрлер, мысалы қазақта ит көйлек деп айтып жатады. Ал мысалы салыстырсақ, Жапон елінде осы яғни итпен байланысты, яғни баланың киесі деген мағынадағы сондай түсініктер бар екен. Яғни қарап отырсаңыздар, әрине кейбір ұлттардың арасындағы бір жақсы бір дәстүрлерде негізі әртүрлі болғанмен де мағынасы бір мағынада екендігін байқауға болады. Яғни бұл енді әрине әр ұлттың өзіне тән дәстүрі болады. Кейбір дәстүрлерді әрине, кейбір мысалы батыстық зерттеушілер мүмкін Азия еліндегі, әрине бұл этнографияны толық білмегендіктен, ол халықтың тарихын толық түсінбегендіктен кейбір теріс көзқарастар қалыптасады. Яғни адамға жат жабайы дәстүр деген сияқты сондай бір теріс көзқарастар қалыптасуы мүмкін. Бірақ әрине әр халықтың өзіне тән дәстүрі болғандықтан оны жоққа шығаруға немесе ол дәстүрдің дұрыс емес деп айтуға әрине ешқандай құқымыз жоқ. Жалпы енді қазақ халқының дәстүрін сонау ерте замандардан бастап ғылыми түрде зерттей бастаған зерттеушілердің қатарында Диваев жатқызуға болады, мысалы Радлов, Шохан Уәлиханов та жалпы осы қазақтың этнографиясын, дәстүрін зерттеген осы ғалымдардың зерттеушілердің қатарында жатқызуға болады. Кейінгі уақыттарда әрине қазіргі уақыттарда этнограф ғалым Жамбыл Артықбаев мысалы, яғни осыған дейінгі кезеңдерде Ақселеу Сейдімбек сияқты яғни танымал зерттеушілеріміз осы қазақтың дәстүрлеріне қатысты бірнеше өздерінің еңбектерін жазып қалдырған болатын. Қазір уақытта да бұл тақырыптарды зерттеушілер бар. Енді жалпы баланың жаңа дәстүріне байланысты айтқан кезде өмірге келген уақытында қазіргі өзде мысалы кейбір дәстүрлеріміздің дұрыс орындалмай жүргендігін айтқан болатынмын. Мәселен, осы жақын арада бір әлеуметтік желіден оқыдым. Баланы, яғни насвай берші деп сұраған кездегі мәселені бір блогер, бұл яғни педофилдік мақсатта болатын нәрсе болғандықтан бұл дәстүр мүлдем жабайы, тұрпайы деген мағынада пікірін айтқан болатын. Әрине бұл негізі, бұл баланың сүннетке отырғанға дейінгі негізі баланың гигиеналық тазалығына да әсер ететін, керісінше практикалық жақсы жағы әсері бар екендігін яғни бұл блогер білмесе керекті. Яғни біздің дәстүрлерімізді кейбір өкінішке орай жастарымыз сол бұрынғы еңбектерге оқымағандықтан біріншіден, екіншіден үлкен адамдардың, яғни тәжірибесі бар үлкен аналардың, қария аталардың сөзіне құлақ түрмегендіктен деп ойлаймын. Яғни бұл дәстүрлерімізді кейбір яғни жабай тұрпай деп баға беруі сол білмегендіктен болса керек. Яғни кейде мысалы біздің дәстүрімізге жат той мысалы дәстүрлерінде де бет ашар кезінде
немесе осы келін түсіру кезінде кейбір дәстүрлеріміз қоғамда дұрыс орындалмай жүр. Мәселен, бұрындары келін түскен уақытында өзінің яғни құрбылары немесе тұрмысқа шықпай жүрген сіңлілеріне белгілі бір сыйлығын берген екен. Яғни бұл ырым, яғни ол өзінің кейінгі яғни тұрмысқа шықпай жүрген қыздардың отбасын құру туралы ол да бақытты болсын деген тілекпен берілген екен. Ал қазіргі кезде әрине біз батыстық бір салтымыз бар, қазір ол орнатып жүрген. Ол яғни келін қыздарға яғни гүл лақтыру дәстүрі. Бұл әрине қарасаңыздар, бұл әрине батыстық кейбір дүниелердің қазіргі уақытта біздің ұлтымызға да кіріп кеткендігін байқауға болады. Әрине бұл жерде әрине ешқандай бір кереғар тәрбиені көріп тұрған жоқпыз. Дегенмен де біздің ұлттық дәстүрлерімізді сақтағанда дұрыс деп ойлаймын. Енді бұл осындай кереғар дәстүрлермен біз қалай күресеміз? Әрине тағы да бұл ең біріншіден ғалымдардың зерттеуіне сүйену керекпіз. Халық арасында үгіт насихат жұмысы жүргізу керек. Сонымен қатар осы әртүрлі дәстүрлерді ұйымдастырушылар, яғни мынау той бизнесіндегі немесе тағы да осы іс-шараларды өткізу барысындағы кейбір дәстүрлерді яғни тамадалар болсын, оларға да бір ағартушылық жұмыстар, немесе бір кеңес берушілерде болуға жетті деп ойлаймын. Яғни тереңнен тарихқа үңіліп, біздің дәстүріміздің қандай мағынада болғандығында айтқан дұрыс сияқты. Тіпті үлкен мінбелерде де бір кейде қателіктер болады. Мысалы, былтырғы жылы наурыз айында президентімізге яғни күшік ит, яғни иттің күшігін сыйлау сондай бір дәстүр болды. Яғни мынау өзге ұлт өкілінің осындай бір сыйлығы болған болатын, бірақ жалпы қазақта негізі итті сыйламайды. Оны алып кетеді немесе басқа бір жолдармен беру жолдары бар да. Енді бұл жерде үлкен яғни сол дәстүрде әрине бұл жерде де бір сол ұйымдастырушылар тарапынан қателік кеткен болады деп ойлаймын. Сол сияқты үлкен яғни халықтың арасында жалпы бұл дәстүрлеріміз дұрыс насихатталу керек деп ойлаймын. Осы қазақ халқының ұлттық дәстүрлерін жандандыру барысында кино индустрияның әлеуметтік желілерінде рөлі үлкен ерекше. Тіпті кеңес дәуірінің өзінде мынау Көксерек фильмі немесе Менің атым Қожа фильмдерінде, ескі Амангелді фильмінде, Төлеген мен Қызжібек фильмдерінде, сонымен қатар Тақиялы періште фильмдерінде де үлкен біздің дәстүрлеріміз байқауға болады. Ол жерде мысалы Тақиялы періште фильмінде мысалы бастарында анау қалыңдықты іздеу дәстүрі жатыр да. Амангелді фильмінде мысалы көкпар тарту ойындары, ұлттық ойындары яғни көрсетіледі. Бұл жерде яғни тіпті киноларымыздың өзінде кезінде кеңес үкіметі кезінде тіпті сол кинолардың өзінен біздің дәстүрлеріміздің астарын байқауға болады. Қазіргі кезде керісінше біздің кеңестік яғни дәуірден өтіп тәуелсіздік алған тұсында қазір киноиндустрия қазақ яғни киноиндустриясы дамып жатыр, көптеген фильмдер шығып жатыр. Бұл жерде кейбір өкінішке орай бір дәстүрлерімізге қиянат келтіретіндей бірнеше факторды біз атап көрсетсек болады негізі. Бұл яғни келіннің орны деген сияқты мысалы әртүрлі дәстүрлердің бұл мына бала тәрбиесіне қатысты мәселелерде бұл фильмде де көзге оғаш көрінетіндей дәстүрлерді бұрмалайтындай фактор кездесіп жатады өкінішке орай. Яғни біздің фильмдеріміз мынау той бизнесіндегі саласындағы яғни мынау ұйымдастырушылардың ұлттық дәстүрді білместігі, тіпті үлкен мемлекеттік деңгейдегі кейбір істерді, яғни кеңесшілер дәстүрлерімізді білмей жатуы, үлкен мемлекеттік деңгейдегі мысалы бір халықтың мемлекеттің мысалы басшыларын күтіп алу мәселесі, немесе жаңағыдай сый-сияпаттарды көрсетілу жанында, яғни біздің ұлттық дәстүрлеріміз өкінішке орай кей кезде аяққа тапталып жатады. Яғни бұның барлығы білместік, әрине саяси кеңесшілерде болады. Сол бір ұлттық дүниеміз шынымен де көрініп тұруға тиіс сияқты. Кезген мемлекеттік істе де болсын, үлкен дәстүрлерде, жалпы қазақ дәстүрі үлкен яғни сөзіміздің басында айтқан болатынбыз. Яғни практикалық мәні бар қоғамда, жалпы адамның сана-сезіміне, ұлт болып қалыптасуына, жалпы жеке адам ретінде
ұлт болып жеке адам ретінде жалпы рухани өсуіне әсер етсе, екінші жағдайда үлкен деңгейде алып барған кезде халықтың бірігуіне, халықтың ұлт болып ұйысуына, рухани дамуына үлкен әсер ететін біздің дәстүрлеріміздің ерекше орны бар. Енді ұлттық дәстүрлерді айтқан кезде, әрине біз бала тәрбиесін айтқан кезде, енді тіпті мынау өлім жітімге, қазаға байланысты да дәстүрлеріміз бар. Қазір енді біз жаңа заманға қалай өтсек те, дегенмен де біздің ұлттық дәстүрлерімізді яғни дәріптеуге, қандай мемлекет даму деңгейіне жетсек те, біз ұлттық дәстүрімізді сақтай отырып жетуімізге біз ешқандай қазір шектеу немесе тыйым жоқ. Сол себептен дамыған елдің қатарына қосылуға тырыссақ та, әрине біз дәстүрімізді еш уақытта жоғалтпау керекпіз деп ойлаймын. Әркім өзінің, яғни әр халық өзінің жаңа тілін, дәстүрін сақтауға тиісті. Бұл адам өмірге келуіне байланысты айтылды. Енді тіпті адам өмірден өткен уақытында да, мынау қазіргі уақытта адам қаза болған уақытында ес түрту мәселесі бар, жоқтау сияқты дәстүрлеріміз бар, қазақтың ертеден ежелден келе жатқан. Енді осы туралы сөз қозғасақ, қазіргі уақытта біздің ескіден келе жатқан, яғни өлімді естірту мәселесі өкінішке орай кейде бір жеңіл желпі немесе жүрекке қатты әсер ететіндей бір ондай бір жеңіл желпі орындалып жатыр өкінішке орай. Яғни бұны астарлап жеткізу, яғни сөздің мәйегімен жеткізу сияқты есіртуді, яғни осында дүниелерге жетпей жатқандығымыз байқалады. Және тіпті сол жеңіл желпі тіпті, өмір мен өлімнің мән мағынасын түсіну деген сияқты, өмірдің қысқа екендігін түсіну сияқты бір байсалды ой салатындай дүниелерімізден өкінішке орай қазір айырылып жатырмыз. Тіпті мысалы әлеуметтік желілерде болмасын, біреуге есірту уақытында жаңағы WhatsApp желісі арқылы, басқа арқылы иманды болсын, иманды болсын деп жазған артық кетпей жатырмыз. Оны бәріміз көріп жүрміз, қазір куәміз. Бұл әрине, бұл да бір енді қазіргі уақытта белең алып жатыр да, адам жүрегі ауырмайды, жай ғана бір сөз ғана айтқан сияқты да. Шын жүрегі ауырған адам, шын жаны ашыған адам қайғыға ортақтасу деген мәселеде, осы мәселеде біздің дәстүріміздегі мәселеге сәл де болсын тоқталған жөн сияқты. Жоқтау мәселесінде де мысалы, қазір уақытта көп әйел, көбінесе енді әйел заты орындайтын болғандықтан, бұл мәселеде негізінен қазіргі жас буындағы әйел азаматтарымыз өкінішке орай кейде жоқтауды да білмей жатамыз. Өмір бар жерде өлім де бар болғандықтан, осы мынау жоқтау мәселесін айту, ол адамның, әйел адамның мәселесі, ішкі шерінің шығуына немесе бір қайғы мұңнан айырылуына деген сияқты жүрекке түсіп кетпейтіндей, сондай бір жоқтаудың үлкен бір мәні бар. Және ол мәнді, мағыналы айтылған жоқтау кез келген адамға осы өмірде біздің қонақ екендігімізді, өмірдің мәнін тіпті түсіндіріп жіберетіндей сондай бір керемет сөздің мәйектері болады. Енді бұл осы уақытқа дейін болған дәстүрімізді қазіргі уақытта да біз жоғалтпасақ екен деген тектем. Енді жалпы адамның қаза болуынан кейінгі мәселеде мысалы, қазір уақытта да аймақтарда байқалып жатады. Әр аймақтарда жаназаның орындалуы, немесе жаңа адамды жерлеу мәселесінде кейбір білместіктен әрине жас буын өкілдері кейде білмей жатады. Бір әр аймақтаға әртүрлі келіп байланысты мысалы. Бірақ жалпы қазақ халқында қандай той мәселесі болсын, қуаныш мәселесі болсын, қаза мәселесінде негізі әр аймақтарда сәл өзгешеліктер болғанымен негізгі мәні мағынасы бір. Сол себептен де жалпы өзі қазақтың арасында сондай іріткі салу немесе бір айырмашылықтарды үлкен етіп көрсету бұл әрине дұрыс емес. Кейде бір тіпті дін саласының өзінде де әртүрлі бағыттардың болып кетуі мысалы, біздің дәстүрімізге жат дүниелердің кіріп кетуі өкінішке орай қазіргі уақытта болып жатыр. Бұндай нәрселермен де күресу керек біз әрине. Біздің дәстүрімізге қазақтың ұлттық ежелден келе жатқан сан ғасырлық бай дәстүрін бұрмалаушылар немесе әдейі бұрмалаушылар, өзге діндегі бағыттағы, яғни кейбір тұлғалардың, адамдардың осы
біздің дәстүрімізге теріс әсер ететіндей жағдай қазір орын алып жатқаны анық. Сондықтан да біз жалпы ұлт болып үйісіп, рухани мәдениетімізді ары қарай дамыту қажет болса, әрине, ғалымдардың ең бірінші зерттеулеріне, яғни осындай үлкен терең еңбектеріне сүйенгеніміз дұрыс сияқты. Және оны ары қарай мемлекеттік деңгейде жетілдіру, яғни идеология саласында да осы әрине жаңа сөздің басында айтқанбыз, дәстүрдің озығы да бар, тозығы да бар. Сол озық дәстүрлерімізді, яғни заман осы заманға сай етіп ары қарай дамыту біздің әрқайсымыздың міндетіміз деп ойлаймын. Бұл идеология саласына да үлкен әсер ететін яғни сала. Бұл дәстүрлерді белгілі бір қалыпқа түсіру, әр аймақтағы яғни осы дәстүрлерімізді зерттеу, оның ерекшелігін анықтау және бірегейлік мәселесі болғандықтан әрине ешқандай сызат түсірмейтіндей әр аймақтағы ұлтымыздың бұрыннан қалыптасқан салт дәстүрлеріне сызат түспейтіндей, ешкімнің яғни намысына тимейтіндей сондай бір жағдайда дамытуымыз қажет деп ойлаймын. Әрине қазіргі уақытта да жалпы этнография саласында дәстүрлерімізді зерттеуші ғалымдарымыз баршылық. Бұл еңбектерді әрине халықтың арасында үгіттеу, насихат жүргізу. Бұл әрине қазіргі уақытта әлеуметтік желілердің, той істерінің немесе телевидение яғни кино саласында да яғни белгілі бір дәстүрлерімізді біз дұрыс бағытта көрсете білуіміз керек деп ойлаймыз. Сол себептен жалпы халықтың арасында осы дәстүрлерімізді насихаттау, дұрыс бағытта насихаттау бұл келешекте болашақ ұрпағымыздың, мемлекетіміздің яғни дәстүр бай, өзіндік ерекшелігі бар, яғни ұлттық код дейді ғой, ұлттық кодымызды яғни сақтай отырып ары қарай яғни дамуда осы дәстүрлеріміздің орны ерекше.